Ғылым ордасының шайқалуы. 1946 жылдың қара күзінде орталық комитетте арнайы комиссия құрылып, тіл және әдебиет институтын бір ай бойы тексереді. Қаныш Сәтпаев бастаған ғылым академиясын сергелдеңге салу операциясы осылай басталған. Себебі өте қарапайым. Қазақ СССР ғылым академиясының тіл және әдебиет институты саяси өрескел қателіктер жіберген деген желеумен ғылым ордасын жан-жақтан қыспақ қалады. Соның алдында ғана Мәскеудегі коммунист көсемдер башқұрт пен татар халқының ауыз әдебиеттерін қайтадан сүзгіден өткізіп, қырық сылтау мен едіге батыр, шора батыр дастандарын жазуға, таратуға, оқуға тыйым салатын арнайы қаулы қабылдаған болатын. Алматыдағы тіл және әдебиет институтына тиісу 1948 жылы жаңа қарқынмен қайта басталады. Осы жылы комиссия Базар жырау, Мұрын жырау, Шортанбай, Шәңгерей, Мәшһүр Жүсіпті оқуға тыйым салады. Одан бөлек Ер едіге, Шора батыр, Ер сайын, Қарасай қази, Орақ мамай, Қазтуған батыр жырларын оқуды және таратуды шектеді. Көптеген халық әндерінің мәтіндері советтік идеологияға бейімделіп бұрмаланды. Кей әндерді айтуға тіптен рұқсат та берілмеді. Абылай хан мен Кенесары ханның өмірін тарихи тұрғыда деректермен зерттейтін ғалымдар да қыспаққа алынды. Осы кітаптың соңында Қазақстан партиясындағы идеологиялық жұмыстардың қателіктері мен кемшіліктері жайлы орталық комитет хатшысы Маленковтың атына жазылған арыз үлгісін қазақ тіліне аударып ұсынамыз. Толық нұсқасын сол жерден оқысаңыз болады. Мұндай қысымға көндікпеген орыс ғалымы атақты тарихшы Панкратова 49 жылы Омаровтың атына хат жазып, бір заманның шарттарында өмір сүрген Грузиннің патшалары мен Өзбектің хандары прогресшіл көсемдер болып саналып жатқанда, неліктен қазақтар Абылай мен Кенесары хандарды қаралау тиіс? Мен мұндай сорақылықпен өлсем де келіспеймін, дейді. Ұлтшыл ғалымдарды қыспақ қалып қудалау үдей түседі. Алдыңғы даужанжалды айтысып, тартысып жүріп тоқтата бергенде 50 жылдың 26 желтоқсанында Правда газетінде Шойынбаев, Айдарова және Якуниннің Қазақстан тарихы проблемаларын маркстік-лениндік тұрғыдан баяндайық деген атышулы мақаласын бұрқ еткізіп жариялайды. Міне сол күннен бастап әдебиетші және тарихшы ғалымдардың ішкені ірің, жегені желім болды. Әрине, атышулы мақаланы жоғарда аты аталған 3 автор жазбаған. Оның бәрін ұйымдастырып, оларға қол қойдырып, Мәскеуден Правда газетінің 2 бірдей тілшісін шақыртып, шу шығарған сабаздың аты Иван Петрович Храмков. Мамандығы слесарь, ешқандай арнайы оқу оқымаған еді. Хрущевтің кезінде Қостанай өңірін орыстандырып көзге түскен белсенді шовинист. Осы мақаладан соңы жоқ тергеумен ырың-жырың тексеріс 3 жылға созылады. Қол астындағы ғалымдардың өзін қызғыштай қорған Қаныш Сәтпаевтың өзіне бірнеше айып тағылып, ақырында қызметінен алынады. 52 жылы Әуезов, Жұбанов, Омаров, Сәтпаев амалсыз Мәскеуге қашады. Ал шовинистердің қырына мықтап ілінген 7 бірдей ғалым 25 жылға сотталып кетті. Қариялар мектебі. 1932 жылғы алапат аштыққа дейін қазақтар саны жағынан 6 миллионнан асып, кеудесін кім көрінгенге бастырмай жүрген. Оқыған азаматтары қазақ халқын қараңғылықтан толық азат етпесе де, оларға үміт пен жігер сыйлап тұрды. Бұл үміт пен жігерін алапат аштық пен 36-38 жылдардағы жойқын репрессия шаншып жіберді. Бұдан кейін де ел ішінде ақылды азаматтар ресурсы қалған. Олардың дені 2-ші дүниежүзілік соғыста опат болды. Аман қалғандарын тың игеру кезінде орыстарды жаппай көшіріп, азшылыққа ұрындырды. Ғылым академиясы әлсіреп, қазақ мектептері жаппай жабылып, оның орнына орыс мектебі қаптады. Бір қарағанда қазақ ұлты толық жеңіліс тауып, күресуге ешбір ресурс қалмағандай көрінген. Бірақ Алтын Орда дәуірінен келе жатқан тегеурінді рухтың инерциясы әлі тоқтамағанға ұқсайды. Бәрі бітті деген кезде
Қуыс кеудені құндылықпен толтыратын мәдени майданға аталар мен әжелер институты шықты. Олардың көбі қара танымайды, танылса да ескіше таниды. Тіпті зағип болып көзі көрмей қалғандар мен майып болып төсекке таңылғандар да бар. Олар жаңа стратегия құрды. Баласының құлағына батырлар жыры мен діни қиссаларды құя беру. Бұдан басқа аймаққа олардың ықпалы жүрмейді. Немесе күндіз мектептегі Ленинге табынып, қожалар мен молдаларды боқтап келеді. Бірақ кешке дастархан басындағы әңгіме 180 градусқа өзгереді. Қара танымайтынын, сауатсыздығын сылтау қылған әжесі мен атасы қалың кітапты сандығынан алады да, балам, мынаны бізге оқып бер, деп жыр әлеміне сүңгітіп жібереді. Мақтау мен тәтті кәмпетке байланған немересі танауы желбіреп оқи береді. Немесе патефонды қойып, батырлар жырын тыңдататын. Бұл жаста олар жыр мен қиссаны түсінбейді. Пионер, комсомол болып жүре береді. Бірақ іргетасы мұсылмандықпен қаланып кеткенін өзде байқамайды. Сол ұрпақ өскен кезде коммунистік партия құлап, совет үкіметі ыдырады. Сол кезде олар қазақ мемлекетінің рухани тұғырына айналды. Әлі де қоғамға ақыл мен парасат таратып, қазақ мәдениеті үшін күресіп жүрген рухани жауынгерлер осылар. Естеліктер. Бұрынғы Семей облысы Абай ауданы Қызылту совхозында дүниеге келген Сансызбай Манабайұлы былай деп баяндайды. 1975-78 жылдары каникулда әкеміз дөңгелек үстелді айнала қоршап отырғызып қойып, батырлар жырын оқытып қоятын. Есімде қалғаны Рүстем дастан, Алпамыс батыр, ғашықтық дастанынан Жүсіп Зылиқа жыры. Үйдің шкафында 7-8 үлкен кітап болатын. Әкем екі қарындасым мен інім төртеумізге кезек-кезек оқытатын. Күндіз ойнап келіп, кешкі тамақтан соң шаршап ұйқы қысады. Шаршадым, ертең-ақ оқиыншы, деп сылтау айтқым келеді. Бірақ әкемнің ұсысынан қаймығып, амалсыз көнесің. Күнде оқитының сол бір жыр. Әйтпесе, Алпамыс батыр жырын талай рет оқып тастағанбыз. Әкем әр тыңдаған сайын жаңадан естіп отырғандай рақаттанады. 6 айлық жерді 6 күнде жүріп өтіпті, табанының ізі тиген жері апандай ғып ойып тастап кетіпті деген тұсқа келгенде, түх, неткен жүйрік жануар еді, деп жас балаша тамсанатын. Кейін білдік, әкеміз сол жырларды қайта-қайта оқытқан себебі біздің санамызға сіңірмек болған ниет екен ғой. Алпамыс жырын әбден оқып өскесін бе, қандай қиындыққа ұшырасам да, қандай шешім қабылдасам да, өзімізді құдды бір Алпамыс сияқты сезінем. Ол кезде әскерге барсаң таяқ жейсің, ұрады деген сияқты әңгімелер болатын. Әскерге баратын кезде өзімді қалмаққа қарсы шыққан Алпамыс сияқты сезіндім. Қорықпа, Алпамыс батырда бәрін қиратып шыққам, деп өзімді қайрап қоятынмын. Кейін тұрмыстық қиындықтар қысқан кезде Алпамыс батырда қиналып, зынданда жатқан, кей қуат келіп құтқарып алған, деп өзімді жұбататынмын. Әкем көп ақыл айтпайтын. Тек бір рет қана, сендердің замандарың басқа. Біздің көзіміз кетсе, бауырларыңа көп ақыл айта берме. Келсе тамағыңды бер, қонса төсегін сап бер, ақшаң артылып жатса қол ұшын бер. Көп ақыл айтсаң, босағаңа жоламай кетеді, деген еді. Расымен бізге де көп ақыл айтып, қателігімізді шұқып көрсетіп, бетімізге басып ұрыспады. Сөйтсем, бүкіл айтатын ақылын батырлар жырын оқыту арқылы миымызға сіңірген екен. Бір әкеден, 3 шешеден 17 бала өсіп өндік. Әкем тыңдатқан батырлар жыры мен ғашықтық дастандарда көзге көрінбес құдірет күші бар деп түсінем. 3 шешеден тусақ та басымыз ажыраған жоқ. Сағынысып өрістен қайтқан қой мен қозыдай көз қағыстырып, мәре-сәре боп қаламыз. Бізді 3 анадан туды деп ешкім айтпайды. Осының бәрін әкеміз үйреткен, тәрбиенің құдіреті деп білемін. Айдарбек Ғазизов Дидар газетіне жазған естелігінде мынадай үзінді айтады. Әкеміз өте әңгімешіл адам болды. Кешкі астан соң дөңгелек үстел маңына отыра қалып, әңгімесін тыңдаушы едік. Ескі жырларды ерінбей айтып отыратын. Еңлік кебекті алғаш әкеміздің аузынан естідік.
батырлар жыры жинағын тауып әкеліп бізге оқытып тыңдайтын. Долаңқарада отырған үйде патефон болды. Сол кездегі атақты әншілерді, әндері мен күйлері батырлар жырларының барлық табағы болатын. Келесі бір естелікті сыр елінде 60-шы жыл туған Әлнияз Анаркүл деген кісі баяндайды. Біз Арал ауданы Шежаға деген жерде туып өстік. Әкем Сматтулла көктем шығар кезде Сексеуілге жақын маңдағы Сайқұдық деген жерге көшіп баратын. Ол жерге барып қауын қарбыз екті. Біз жақта су жоқ. Қардың суын қыс бойы бір сайға жинап, көктемде оны бөгеп, жерді ыза етеді. Сосын сол ызаға егін егетін. Әкем наурыз айы басталысымен көшіп кетеді. Ол кезде Сайқұдыққа егін салуға жақын маңдағы ауылдардан да адамдар жиналады. Бірі жертөле қазып тұрса, енді бірі киіз үй тігетін. Мамырдың 25-і оқу біте сала бізді де сол жаққа алдыртады. Ол кезде Алпамыс батыр, Қобыланды батыр, Кероғлы, Қамбар батыр сияқты кітаптар бар еді. Сексеуілден Ағира деген бір қыз болған. Соның және менің кітап оқу мәнерім жақсы болды ма, үлкендер үнемі екеумізге кезек-кезек оқытатын. 69-70 жылдардың шамасы ғой. Ол кезде 4-6 класс оқимыз. Үлкендер биік қырдың төбесіне киіз жайып отырады. Үлкен болғанда сол кезде әкемнің жасы 50-ді шамалап қалған кезі. Бүгін қай кітапты оқимыз деп сұрайды бір-бірінен. Қамбар батырды оқиық дейді бірі. Оны өткенде тыңдадық қой. Көроғлыны оқысын дейді екіншісі. Иә, Көроғлы болса, Көроғлыны тыңдайық деп үшінші бірі қоштай кетеді. Әйелдер жағы қыз жібек, қозы көрпеш баян сұлуды сұрап жатады. Бірақ ерлердің дауысы басым түсіп, Көроғлыға тоқтайды. Содан Ағира құрбым қалың кітапты әрең көтеріп, алғашқы бетінен бастап мәнерлеп оқиды. Бастайын Раушанбектің хикаятын, баласы Толыбайдың асыл затын, тарихын бастан өткен айтып берсем, болады қалай теріс насихатым. Зер қадірін зергер білер деген мысал, айырмас танымаған сөздің парқын, бар екен шағар құла деген қала, билеген Шағдат патша бүкіл халқын, деп жырды судырата жөнелтеді. Жырдың бір жеріне келгенде дауысы әлсіреп, шаршап бара жатқанда үлкендер тоқтатып, маған жалғастыруды бұйырады. Әрі қарай мен іліп кете жөнелемін. Оған дейін Ағира айран ішіп демала тұрады. Мен шаршаған кезде ол оқиды. Біз дастан оқығанда үлкендер тапжылмай тыңдайтын. Топ ішінде біреу-міреу күбірлеп сөйлесе, не жөтелсе, жырдыбыз ба дегендей ала көзбен адып, қолмен ыңдап қуып жіберетін. Жырдың кейбір жеріне келгенде тоқтатып қойып, өзара талқылап кететіні де және бар. Кемпірлер жағы Көроғлының көр ішінде тумай жатып, шешесінен жетім қалған сәтін көз алдына елестете ме, жаулығының шетімен көзін сүртіп егіліп жылап отыратын. Арасында, әй байғұс балай, маңдайына тумай жатып сор жазылған екен-ау, енді қайтып өмір сүресің деп аяп жаны ашитын. Кейде Алпамыс батыр жырын оқығанда батырға иттік жасаған Ұлтанқұлды қарғап сілеп, іштей күбірлеп ұрсып қоятын. Әй, жер татқыр Ұлтан-ай, неғып сені жер татып кетпейді деп арасында қарғап үлгереді. Біз олардың осындай сөзін естігенде езу тартып бір күліп аламыз. Жырды күннің жарығымен оқимыз. Қас қарайып жазудан көз сүріне бергенде үлкендер тоқтатады да, қалғанын ертең жалғастырасың, енді демалыңдар дейді. Осы сөзді күтіп тұрғандай кітапты тастай салып жүгіріп ойнап кетеміз. Кемпірлер жағы кітаптағы кейіпкердің келесі оқиғасын білгісі келіп, шынымен жазуды көздердің көрмей тұрма. Кішкене оқыңдаршы, әлгі Алпамыс Ұлтанқұлды сабап, сазайын берді ме екен, не қылды деп кітапқа ентелей түседі. Бірақ өздері қара танымағасын амал жоқ, жазуға бір-екі рет қарап, тағдырға көндіккендей бір күрсініп қойып, үйлеріне қайтатын. Кейін пластинка шықты. Біз оқыған кітаптарды сол әжелер армансыз үйінде жатып тыңдайтын болды. Ол кезде патефонды радиол деп айтатын едік. Ол үлуде біреудің ғана үйінде болады.
Қолы жеткен ғана алады. Әкем соны таныстарынан сұрап бір күнге әкелетін. Содан көрші қолаң жиналып түнімен тыңдайтын едік. Әсіресе аптаның соңғы демалыс күндеріне жоспарлайтын. Ертесіз жұмыс деп жұрт алаңдамайды. Ұйқыны күндіз қандырармыз деп үлкендер түнімен отырып патефоннан жыр тыңдайды. Біз далада самаурын қойып, таңға дейін кезек-кезек шай тасумен жүреміз. 4-5 класста Ағира екеуміздің қыр басында оқып отыратын кітаптарым көзіме ыстық көрінетін. Ағираны содан кейін көрмедім. Тірі болса, қазір ол да мен сияқты кемпір болған шығар. Онда да өмірімнің ең ыстық кезі осы кездер деп ойлаймын. Сол оқыған дастандардың оқиғасы әлі күнге дейін жадымда сайрап тұр. Кішкентай кезде оқыған дүние ұмытылмайды екен. Кейін қаншама кітап оқыдым, бірақ солардың кейбірінің мазмұны есімде жоқ. Кейбірін еміс-еміс еске түсіремін. Ал 11-12 жасында оқыған жыр дастандар санамда айқын сақталған. Кейде сөз сөйлегенде сол жырлардың ұйқасы түйдек-түйдегімен тіліме оралып шешен етіп жібереді. Жұмыстағы қыздар, әсіресе келіндер, сіз әдемі сөйлейсіз, ана мақалдарды қайдан жаттап алғансыз деп таңғалып жатады. Таңғалатын түгі жоқ. Бала кезде оқыған сол дастандар есейгесінде сенімен бірге сөйлеп тұрады екен. Сол жырлардың әсері ме, оқуда да үздік болдым. Әулеттен шығып, сонау Семейге оқуға түстім. Менімен бірге туысқан бауырларымның көбісі оқи алмай ауылда қалды. Мені оқуға жетелегенде сол жыр дастанның көрінбейтін қуаты шығар деп ойлаймын. Ең бір пайдалысы шыдамды болуды үйретті. Сағаттан аяғыңның ұйығанына қарамай жыр оқи беріп шыдамды болып кетпіз. Қазіргі жастар қит етсе шыдамсыз, сабыры 10 минутқа жетпейді. Шыж-быж болып күйгелектеніп тұрған көргенде жыр оқымағанның бәлесі ғой деп ұрысып беремін. Тіпті тойға барып тост сөйлегенде екі сөздің басын қоса алмай кібіртіктеніп тұрады. Шіркіндер, ең болмаса бір жырды бастан аяқ оқып шықса, мұндай пұшаймен халге түспес еді деп ойлаймын.